Криптонитті жою. Джон Бивер. 4-ші бөлім. Криптониттен арылу. 26-ші тарау. Күнә болып табылмайтын күнә. Путқа табынушылықтың тағы бір қыры бар. Мен оны күнә болып табылмайтын күнә, немесе күнәға жатпайтын күнә деймін. Оны дөп тану қиынға соғады. Бірақ криптониттің әсерінен толықтай арылмақ болсақ, мәселенің басын ашып алуымыз керек. Астарлы әңгімеден бастайық. Бірде әлдекім Исаға Құдай патшалығындағы тойда болғысы келетінін айтты. Сол кісіге жауап бере отырып, Иса терең ақиқатты ашып берді. Иса оған астарлап былай деді. Біреу үлкен қонағасын дайындап көп адам шақырады. Тамақ ішетін уақыт болғанда шақырғандарына қызметшісін жіберіп былай дегізеді. Келіңдер, барлығы дайын тұр. Бірақ бәрі бірдей кешірім сұрап, Лука жазған ізгі хабар 14-ші тарау 16-ші 18-ші аяттар аралығы. Осы астарлы әңгімедегі негізгі сөз кешірім сұрап. Сізде осындай жағдай болды ма? Сіз біреуге өтініш жасайсыз. Бәлкім көмек сұрайсыз. Бәлкім тойыңызға шақырасыз. Не болмаса, бір шұғыл тапсырма бересіз дейік. Сондағы еститініңіз бос сылтау. Осы әңгімедегі кешірім сұрау дегеніміз не? Әлгі адамдардың өз шаруасын сіздің өтінішіңізден маңызды санағаны. Олардың кешірім сұрауын шын мәнінде мен үшін сенің өтінішіңнен өзімнің жоспарларым басым түседі деп түсінуге болады. Исаның әңгімесіндегі адам жолдастарын жай ғана 1-2 кесе шай ішуге шақырған жоқ. Оның дайындағаны үлкен той, мол дастырхан болатын. Қонақтарын әбден риза етпек еді. Шақыру қағазына әр қайсысының есімі жазылып, есіне жеткізілді. Сонда түрлі сылтаулар басталды. Лука жазған ізгі хабар 14-ші тарау 18-ші аят. Осы тұста туындайтын сұрақ, егіндік жер сатып алу күнә болғаны ма? Олай емес әрине. Алайда егіндік жер сатып алу Құдайдың сөзінен маңызды болса, сонда күнә. Дәлірек айтсақ, путқа табынушылық немесе криптонит. Менің криптонитімнің көрінуі. 1981 жылы Пердью университетінің 2-ші курсында оқып жүргенімде Мәсіхші студенттер клубына қатысатын екі жігіт маған ізгі хабарды айтып берді. Көзім ашылып, Исаны қабылдап қайта туылдым. Сол сәтте Құдайға әуестігім оттай жанды. Құдайдың бар екендігіне, оның осында екеніне күмәнсіз сендім. Исаға деген сүйіспеншілігім мен ризашылығым шексіз болды. Тыңдаған адамдарға да, тыңдамаған адамдарға да Иса туралы айту мен болдым. Исамен кездескеніме бірнеше ай болды. Футбол жарыстарының сезоны басталды. Мен 3-ші курста оқып жүрген едім. Жылдағыдай футболға билет алып қойдым. 1-2 курста ешбір ойыннан қалған емеспін. Бірақ енді мен Исаға әуес едім. Сондықтан футбол жарыстарының уақытын келі кітапты оқуға арнадым. Жарыс басталғанда жатақханада адам қалмайтын. Сол тыныштықты пайдаланып, мінәжат етіп, Құдаймен сырласатынмын. Ешкім маған саған футболға баруға болмайды деп айтқан емес. Мен футбол ойнауды немесе көруді күнә деп есептеген емеспін. Келесі жылы футболға бірнеше рет бардым. Алайда сол жылы 3-ші курста оқып жүргенімде уақытымды ойынға емес, Құдайға арнағым келді. Құдайды танып білуге құштар едім. Бар ойым көктегіге бағытталған еді. Университет бітірісімен Техас штатына Даллас қаласына көштім. Жарты жылдан соң Лиза да осында көшіп келді. Мен Rockwell International компаниясында инженер болып жұмыс істедім. 22 айдан кейін мен біздің қауымға жұмысқа тұруға ұсыныс алдым. Ол Америкадағы ең үлкен әрі ең танымал халықаралық беделі бар қауым еді. Онда әр түрлі қызметтерде еңбектенетін 400-дей адам бар. Сол кезде Даллас Ковбойлары ұлттық футбол лигасындағы үздік команда еді. Мичиганда өскендігімнен мен олар туралы аса көп білмейтінмін. Бірақ дүйсенбі сайын әріптестерімнің Ковбойлар жайлы
айтқан әңгімесін еститінмін. Әріптестерім кофе ішіп отырып, кешегі ойынды еске түсіріп, басқа ойындарды, жеңілістерді қызу әңгімелейтін. Осыны қызық көріп, мен теледидардан кавбойлардың ойынын қарайтын болдым. Бастапқыда мен ойынның жартысын не ширегін көріп жүрдім. Кавбойлардың ойыны керемет еді. Қызыға қарайтынмын. Осыған түрткі болған тағы бір жайт қауым офисінде жігіттермен бірге ойынды әңгіме ету мүмкіндігі. Алайда біраздан соң менің қызығушылығым артып, ойындарды бастан аяқ көретін болдым. Ойын кезінде ойыншыларды жігерлендіріп, кейде оларға айқайлап, теледидармен қызу сөйлесетін болдым. Енді мен бір ойынның бір минутын да жіберіп алмайтын болдым. Ойындар сезоны аяқталғанда да әріптестерімен арадағы әңгіме футболдың төңірегінде болды. Кавбойлар келесі жылы өздерін қалай көрсететіндерін күтетінбіз. Ойын жайлы әңгімеден тыс уақытта да кавбойлар командасын жиі ойлайтын болдым. Мен нағыз жалынды жанкүйерге айналдым. Келесі ойын сезонының басталуын асыға күтетін болдым. Жексенбі сайын қауымнан келіп, киімімді айырбастамастан теледидардың алдына отыра кететін болдым. Кейде мен үстімдегі киімім ыңғайсыз болса да, костюм мен галстук теледидардың алдында жабысып қалғандай отыратынмын. Бір ойынды да жіберіп алғым келмеді. Үзіліс кезінде киімімді жылдам айырбастай қоямын. Лизаға көмек керек болып жатса, кавбойлардың ойынын көріп отырмын. Қазір емес, дейтін болдым. Матч кезінде емес, ойыннан кейін немесе үзіліс кезінде ғана тамақ ішетін болдық. Енді мен сүйікті командамның барлық рейтингтерін білетін болдым. Мен олардың әрбір ойынын мұқият бақылап, кавбойлардан одан да жақсы ойын күтетінмін. Жұмыста мен футбол жайлы бәрінен көп білетін болдым. Ойын болған күні сүйікті командамды мақтаумен болатынмын. Апта бойы осы әңгімелер тоқтамайтын. Қауымдағы кейбір адамдардың сезонға алдын ала алынған абонементтері бар еді. Олар мені ойынға шақырғанда қуанышым қойныма сыймайтын. Ойынға бармай қалуға ешқашанда сылтау іздеген емеспін. Бір жылдан кейін келесі сезонда не болғанын айтып берейін. Бір күні жайғана қарапайым, менің ойымша, мінәжат еттім. Сол мінәжатым өмірімді қаншалықты өзгерткенін білген жоқпын. Құдайға, Құдай ием, менің өмірімді өзгерте көрші. Өзін саған арнаған келі адам болғым келеді. Сондықтан жүрегімде саған онамсыз нәрсе болса, соны әшкерелеп алып тастағайсың, дедім. Бұл мінәжатымның қаншалықты маңызды болатыны, әшкерелейтіні жайлы ол кезде бейхабар едім. Футбол ойындарының сезондары аяқталуға жақындап қалған еді. Плей-офф ойындары. Өте маңызды ойын болатын күн келді. Кавбойлар Филадельфиялық қырандарға қарсы ойнады. Жеңген команда плей-офф ойынына өтеді. Жеңілген команда ойыннан шығады. Мен теледидарға жабысып қалғандай болдым. Диванға отырмастан түрегеп тұрдым. Сол ойын кезінде бір орында отыру мүмкін емес еді. Финалдың соңында ширегі басталды. Ойынның соңына дейін 8 минут. Кавбойлар 4 ұпай артта қалды. Олардың бас шабуылшысы басқаларын алаңмен жетелеп келе жатты. Ойыншылардың сәтсіз әрекеті кезінде қатты қынжылып, тамаша ойнағанда қуанғанымнан дауыстап жіберемін. Осылай бөлмеде әрлі-берлі жүремін. Ойынның шиеленісінен көңілімді дегбірсіздік кернейді. Кенеттен келі рух мінәжат етуімді сұрады. Мінәжат ет, мінәжат ет, деген қалау бойымды билеп алды. Жүрегінің түпкірінен шыққан осы бір сезім өте айқын да күшті болды. Келі рух мінәжатқа шақырып, баурап алғанда осындай сезімге бөленетінімді білемін. Бөлмеде жалғыз едім, сондықтан дауыстап, Құдайым, ойынның бітуіне 8-ақ минут қалды. Ойын біткен соң мінәжат етемін, дедім. Мінәжатқа шақыру тоқтаған жоқ. Бірнеше минут өтті. Мен әлі де ойынды көре бергім келді. Құдайым, ойын біткен соң 5 сағат мінәжат етемін. 6-ақ минут қалды.
Команда алаңмен жүргізіп келе жатыр. Олар гол салып, осы маңызды ойынды ұтатынын білемін. Дегенмен, Келлерухтың нәжатқа шақыруы тоқтамады. Қайта күшейе берді. Не істерімді білмей кеттім. Назарымды ойыннан бөлгім келмеді де, «Құдайым, кешке дейін, қаласаң, түні бойы мінәжат етемін», деп дауыстадым. Ойынды соңына дейін көріп шықтым. Ковбойлар жеңді. Стадиондағы көрермендер масаттануда. Осы қуанышқа мен де қосылдым. Алайда, Құдайға берілген уәдемді орындауым керек. Бірден теледидарды сөндіріп қойдым. Кеңсеме кіріп, есікті жаптым да, дұға етпек боп, кілемге отыра кеттім. Бірақ, әлгінде ғана бауыраған сезім зым-зия жоқ. Нажат етуге ешқандай қалау да, түрткі де, шабыт та жоқ. Ештеңе жоқ. Шабытты қайтаруға әрекет жасадым. Мінәжат етуге тырысып көрдім, бірақ сөздерім өзіме қайтып оралғандай болды. Не болғанын түсіне қойдым. Жеңіл-желпі сылтау тауып, Құдайдың шақыруын қайтарған екенмін. Даллас ковбойларының ойынын Құдайдың өтінішінен артық көріппін. Сонда Құдайдың алдында тәубе еттім. Құдайым, сен үшін не маңыздырақ? Құдайыма, әлде Даллас ковбойлар ма деген сұраққа әрине Құдай деп жауап берер едім. Бірақ мен үшін шын мәнінде ненің маңызды екенін көрсеттім. Мен саған керек едім, бірақ сен емес, ойынды таңдадым. Мен кешіре көр. Сол сәтте, «Балам, маған сенің 5 сағат мінәжат етіп, құрбандық жасағаның керек емес. Маған бағынғаның керек», деп Құдай жүрегіме сөйледі. Өмірдің кез келген саласы. Пұтқа табынушылықтың осы бір түрі өмірдің қай саласынан да табылуы мүмкін. Гольф ойынына деген қызығушылығым өмірімде тым көп орын алған болатын. Сол себепті Келлерух гольфке арналған құралдарымды басқа бағушыға беруімді талап етті. Осы бағушының өмірінде гольф менің өмірімдегіндей тым көп орын алмайтын. Сондықтан Келлерухтың жетелеуімен доп таяқтарымды сол кісіге бердім. Бір жарым жыл өткенде, бір кәсіби гольфистің жүрегіне Құдай құны бірнеше мың доллар гольф жабдығын маған сыйлауды салды. Күмілжіп қалдым. «Джон, осылай істеуге тиіс екенімді білемін», деді сыйлаушым. Ол кісі көп нәжат ететін адам еді. Тағы бірнеше ай өткенде, бір бағушы Құдай оның жүрегіне маған гольф жабдығын сыйлауды салғанын айтты. Ол адам оңтүстік Кореяда орналасқан дүние жүзіндегі ең үлкен қауымның негізін қалауға қатысқан бағушы. Бұрынғыдан да қатты күмілжідім. «Бұл жабдықты қайтемін?» деп Құдайдан сұрадым. «Бар, гольф ойна», деген сөз жүрегіме келді. «Бір жарым жыл бұрын гольф ойнауды тоқтат. Ойынның жабдығын беріп жібер дедің ғой. Ойыны сен үшін артық нәрсе еді. Ал енді гольф ойнап, рахаттанып, тынығасың», деп жауап берді Құдай. Сол кезден бері гольф ойнайтын адам болдым. Құдай маған бұл ойынды ұлдарыммен, қауым жетекшілерімен, қызметтегі әріптестерімен бірге демалуым және тынығып күш жинауым үшін берді. Достармен және әріптестермен гольф ойнау және гольф турнирлерін ұйымдастыру арқылы Messenger International қызметі миссионерлік жобаларға 3 миллион доллар қаражат жинады. Гольф ойнаудан мүлде бас тартсам, осыған қол жеткізбес едік. Гольф ойыны менің өмірімде криптонит болудан қалды. Өмірдің кез келген саласындағы күнәға жатпайтын нәрселер күнәға айналып кетуі мүмкін. Қызметте, бизнесте, спортта, қарым-қатынаста, тағысын тағы салаларда осындай қауіп бар. Жаратушымыз өмірге рахаттанғанымызды қалайды. Паул елшінің мына бір сөзі не деген тамаша. Құдай адамдар рахатын көрсін деп игіліктердің бәрін сыйлады. Тимотейге арналған бірінші хат, 6-шы тарау, 17-ші аят. Құдай бізге берген жарылқаулардың барлығын қабылдамағанымызды, өмірге рахаттанғанымызды қалайды. Құдай бізге берген жарылқауларының барлығын қабылдағанымызды, өмірге рахаттанғанымызды қалайды. Жалғыз-ақ
өміріміздегі басты орынды өзіне беруімізді сұрайды. Яғни, Құдайдың өзі, Құдайдың еркі кез келген уақытта, кез келген жерде бәрінен маңызды. Ешқандай жеңіл-желпі, сылтауда, салмақты себепте жоқ. Тойдан қалып қоймаңыз. Исаның астарлы әңгімесіне оралайық. Тойға шақырылған адамдардың сылтау айтқандары жөнінде оқыдық. Әрі қарай былай делінген. Қызметшісі қайта оралып, мұны қожайынына айтып береді. Үй иесі қаһарланып қызметшісіне: "Тез барып, қаланың үлкен кішілі көшелерін аралап, жарлы жақыбайларды, кемтар, ақсақ, соқырларды алып кел" деп бұйырады. Кейінірек қызметшісі: "Мырза, бұйрығыңызды орындадым. Бірақ әлі де бос орын бар" дейді. Ал қожайыны былай деп тапсырады: "Қаладан шығып үлкен жолдарда, әрі үйлердің айналасында жүргендерді шақырып, келуге көндір. Осылайша үйім толсын. Сендерге шындығын айтамын. Алдымен шақырылғандардың ешқайсысы да қонағасымнан ауыз тимейді. Неге десеңдер, шақырылғандар көп, ал таңдалғандар аз." Лука жазған ізгі хабар 14-ші тарау 21-24 аяттар аралығы. Бұл астарлы әңгіме Құдайдың тоқтысының үйлену тойы жайында айтады. Заманның ақырында әкенің ұлына арнап жасайтын мерекелік салтанаты жайлы. Сол тойға бәріміз шақырылғанбыз. Сонымен қатар, мұнда күнделікті өмірімізге қатысты бір қағида да бар. Құдай біздің жоспарымызды бұзып, немесе бір әуес нәрсемізді істеп жатқан сәтте келіп, ісімізді, ойымызды, не жоспарымызды бөлуі мүмкін. Ондайда бір тамаша нәрсе дайындап қойғаны. Құдайдың осындай кенеттен келуіне бір көңіліңізді қойсаңыз, бұл күтпеген кездесу нағыз тойға, Құдай сөзінің, даналығының, құдіретінің тойына ұласады. Сол жылы теледидардан Даллас ковбойларының ойыны көрсетіліп жатқан кезде Құдайдың маған дайындап қойған жарылқауы бар еді. Оның не екенін бір кезде білетін боламын. Әу баста маған арналған сол жарылқау үлкен жолдарда, әрі үйлердің айналасында жүрген біреудің үлесіне тиді. Білем, мен болсам құр қалдым. Дегенмен, оным үшін өзімді кінәлі санамаймын, өйткені Құдайдың рақымы мол, кешірім сұрадым, кешірімін алдым. Осы қателігімнен де басқа қателіктерінен сабақ алдым, әрине. Бұдан былай криптонитке жабысып, әкемнің бірде-бір сыйынан құр қалмақ емеспін. Құдайымыздан осындай күтпеген шақыру алғанда, сылтау желеуден бәрін былай қойып, әкенің алдына келейік. Құдайдың сөзіне, даналығына, құдіретіне бөленейік. Криптонит сенушіні әлсіретеді, соны ұмытпайық. Өкінішке орай, кейбіреулер тағы да сылтау таба бастайды. Олар Құдайды өмірінің өзегі етпейді. Мәсіхтің тойынан қалып қояды. Сізден өтінетінім, мына бір қарапайым мінәжатты оқып шығыңыз да, Құдайға осылай сыйыныңыз. Көктегі әке, Ием Иса Мәсіхтің атымен сұраймын, өзімді саған толықтай бағыштап, сенің алдыңда әділ болғым келеді. Өмірімде саған онамсыз нәрселер болса, көрсетіп, олардан мені арылтқайсың. Сенімен кездесудің бірінен де қалып қойғым келмейді. Әс-әрекет. Тараудың соңында айтылғандай, мінәжат еткен боларсыз. Олай болса, Құдай сіздің өміріңізде әрекет ете бастайды. Сізді өзіне жақындату үшін арада тұрған кедергілерді көрсете бастайды. Жүрегіңізді Құдайға ашыңыз, сізге сөйлеуін сұраңыз, қандай сылтау тауып жүргеніңізді көрсетсін. Құдайдың ашып бергенін жазып алыңыз. Осы тараудың соңында айтылғандай, мінәжат етпеген болсаңыз, дәл қазір уақытыңызды бөліп, басқаша дұға етіңіз. Әлгіндей мінәжат етуге Құдайдан батылдық сұраңыз. Мінәжатта ашылған нәрселерді жазып алыңыз.